Құрметті қонақтар, ағайын туыс, құда жекжат, сыйлас достар, бауырлар мен әріптестер, сіздерді 2022 жылдың тамыз айының 11 күні сағат 19:00-де өтетін ұлымыз Елдос пен келініміз Әлияның беташар рәсіміне және де сағат 20:00-де өтетін екі жастың шаңырақ көтеру тойына арналған ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Мекен жайымыз Үржар ауданы, Айтбай ауылы, Ақниет мейрамханасы. Той иелері Ерболат, Атлас. Жүрегім